Қазыналы мекен Бөрлі ауданының орталығы Ақсай қаласының 50 жылдығы кең көлемде аталып өтті. Мерейлі мерекеде шаһардың өткені мен бүгінін баяндайтын фотокөрме ұйымдастырылып, кішкентай ақсайлықтар сүйікті қалаларын арнап ән салды. Дәстүрлі шырқа сырнай фестивалі мерекенің ажарын ашса, басты салтанат аудандық мәдениет үйінде жалғасты. Облыс әкімі Алтай Көлгінов ақсайлықтарды мерейлі мерекемен құттықтап, қаланың дамуына үлес қосқан бір топ азаматты арнайы төсбелгімен марапаттады. Толығырақ келесі сюжетте. Жарты ғасырлық тарихы бар кенді шаһардың өсіп-өркендеуі тәуелсіз мемлекет дамуының жарқын көрсеткіші. Бұл жетістік қала тұрғындарының төккен маңдай теріне де тікелей байланысты. 50 жыл бұрын қалада небәрі 10 мың адам тұрса, бүгінде 40 мыңнан аса тұрғын өмір сүреді. Қала әлеуетінің артуына КПО БиБи мен 20 жыл бұрын жасалған өнімді бөлу жөніндегі келісімшарттың да ықпалы зор болды. Шаһардың абаттануы, жолдар мен әлеуметтік нысандардың салынуында аталған мекеме белсенділік танытып келеді. Салтанатты жиында сөз алған облыс басшысы Алтай Көлгінов сәні мен салтанаты жарасқан Ақсайды көркейтуге үлес қосқан азаматтарға алғыс айтып, аудан жұртшылығын шын жүректен құттықтады. Біздің өңіріміз негізінен ауыл шаруашылық саласына бейім болса да, Бөрлі ауданының оның ішінде осы Ақсай қаласының өз ерекшелігі бар. Тәуелсіздік жылдарында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жүргізген экономикалық саясат нәтижесінде жайлы инвестициялық климат қалыптасқан өңірлердің қатарына ендік. Шетел инвестициясының есебінен мұнай-газ кен орындарының игеріле бастауы тәуелсіздік жылдарындағы жаңа даму кезеңіне жол ашты. Экономикалық әлеует артқан Ақсай қаласы халқының саны 50 жыл ішінде 3,5 есеге өсті. Салтанатты жиында Бөрлі ауданының әлеуметтік-экономикалық мәдени дамуына ерекше үлес қосқан бір топ азаматқа Бөрлі ауданының құрметті азаматы атағы тапсырылды. Мерейлі мерекеде Ақсай қаласына 50 жыл мерейтойлық медалімен Ұлы Отан соғысының ардагері, ауданды басқарған ел ағалары, басшылар мен теміржол саласының ардагерлері, қоғамдық ұйымдардың өкілдері марапатталды. Осында 5-6 жыл, 10 жылдай тұрдым Ақсайда. Сөйтіп, менің бұл жердегі өмірмен жалғасқан еңбек дәуірім өте зор мақтанышқа тұрарлық. Өзімді мен бақытты адамын деп есептеймін. Өйткені осындай үлкен проектіге, жобаға қатысқаным мен үшін бақыт. Қаланың 50 жылдығына байланысты ашылған қарашығанақ дене шынықтыру сауықтыру кешені ақсайлықтар үшін тамаша сый болды. КПО БиБи компаниясы әлеуметтік инфрақұрылымдық даму бағдарламасы аясында бой көтерген бұл нысан 860 миллион теңгеге салынған. Спорт кешенінде 1200 көрерменге арналған орын бар. Жеңіл атлеттерге арналған жүгіру жолағы, футбол, волейбол және теннис ойнауға да арнайы орындар дайын тұр. Жалпы айтқанда мұнда спорттың 15 түрімен айналысуға мүмкіндік бар. Өңір басшысы кешенді аралап жас спортшыларға жасалып жатқан жағдай танысты. Кешеннің ашылуына орай аудандық әкімдік пен КПО БиБи компаниясының қызметкерлері футбол ойынын өткізіп, көрермендерге қызықты ойын сыйлады. Жолдастық кездесу аудан құрамасының пайдасына шешілді. Мен футболды өте қатты жақсы көремін. Мен футболға 5-ші сыныптан бері қатысып келе жатырмын. Мен дейтін футболдан үлкен жетістіктерге жеттім. Оралға бардым және Ақсайда аз емес көп жүлделерге ие болдым. Бүгінгі ашылып жатқан стадионға мен өте ризамын. Үлкен және кең. Адам дейтін еркін ойнай алады үлкен стадионда. Мен енді осы үлкен стадион ашылған кезде алаң атақты әйгілі футболист болғым келеді. Менде енді мүмкіндіктер пайда болды. Қызық пен думанға толы мерекенің шырайын кешкілік концерт кіргізді. Оның алдында аудан әкімі Алдияр Халелов пен КПО БиБи компаниясының бас директоры Рената Маролли кешенге жиналған көпшілікті қала күнімен құттықтады. Ауданның сахна шеберлері туған қалаға арнап ән шырқады. Ал күйшілер Ақсай аспанын домбыра үнімен тербесе театрландырылған көрініс мейрамның көркі болды. Ақсайлықтарды эстраданың жарық жұлдыздары Роза Рымбаева, Музарт тобы, Гүлхан мен Дәулет дуэті құттықтады. Мерекелік шараға аспанға жұлдызша шашылған отшашу нүкте қойды. Біржан Амангелдіұлы, Айым Нұрғалиева, Арман Құсайынов, Еламан Қазыбаев, Қазақстан, Орал.